Үш тілді меңгеру біздің еліміздің әрбір азаматшасына өмірдегі шексіз жаңа мүмкіншіліктерді ашады. Қазақстанда әлем халқы үш тілді бірдей пайдалана алатын жоғарғы білімді мемлекет ретінде тануы керек деп. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев айтқандай, Жетісай ауданы білім бөліміне қарасты Максим Горький атындағы номері 1 мектеп гимназиясында үш тілді меңгеру жарқын болашақ кепілі атты тақырыпта семинар сабақ болып ұйымдастырылып, концерттік бағдарламамен бастау алды. Іс-шараға физика, биология, химия және информатика пән мұғалімдері ұйытқы болды. Мектеп ұстаздарының басты мақсаты пәндік құндылықтарды сақтай отырып, жеке тұлғаның тілдік дағдысын арттыру, өркениет көшінен қалмай, соған сәйкес қадам жасап, оқушылардың толыққанды білім алуына қамтамасыз ету, дейді мектеп ұжымы. Үш тұғырлы тіл уақыт талабы. Ал бүгінгі семинардың басты ұраны мемлекеттік тіл, қазақ тілін дамытамыз, орыс тілін қолдаймыз, ал ағылшын тілін үйренеміз деген мақсатта өткізіліп отыр. Ал бүгінгі семинардың басты кейіпкерлері мектебіміздің физика, химия, информатика, биология пәндерінің ұстаздары. Осы ұстаздарымыз бірнеше рет жаңағы осы бағытта біліктілікті арттыру курстарынан өтіп, ал бүгінгі семинарда өз тәжірибелерімен бөліскелі отыр. Сабақ барысында үш тілді білім беру арқылы құзыретті тұлғаны қалыптастыру болып табылатын семинарда ұстаздар оқушылармен біргелікте сабақ барысында түрлі ойындар ойнап, сергіту сәттерін ұйымдастырды. Қатысушы әрбір мұғалім бүгінгі сабақтың өте жоғары дәрежеде өткендігін айтысып, дән риза болысты. Үш тұғырлы тіл тақырыбында жаңа аудандық семинар өткізілді. Өте тамаша, яғни жаратылыстану бағыты бойынша физика және информатика, химия және биология пәндері бойынша, яғни жаратылыстану бағыты бойынша үш тілділік тақырып аясында үш тілділік тұғырым атты тақырыбында өткізілді. Яғни ұстаздар жаңа технологияны жаңа технология бойынша әдіс тәсілдерді қолдана білді, оқушылар да жақсы белсенді қатысты. Жалпы осы мектеп ұжымының дайындығы өте жақсы, өте жоғары деңгейде. Жалпы мектеп ұжымына шығармашылық табыс тілеймін және сәттілік тілеймін. Бүгінгі семинар соңында әр мектептерден келген ұстаздар қауымы өтілген сабақтардан алған тәжірибелері мен әсерлерін айтып, қорытынды ой түйістірді. Аллаберген Құлша, Азат Нысанбаев, ақпарат, Жетісай ауданынан.